Сәлеметсіздер ме? Бүгін талдайтын есептің біріншісі логарифмге берілген, яғни логарифммен берілген теңдеу. Екіні қалай жазуға болады? Екіні негізі 2 болатындай етіп, логарифм 2 негізді 4 деп жазып аламыз. Азайту логарифм 2 негізді 4 азайту 3х. Қалғанын бәрін жазып шығамыз. Енді логарифмнің қасиеті бойынша бұл бізде бөлуді береді. Логарифм 2 негізді 4 бөлінген 4 азайту 3х. Тең болады логарифм 2 негізді 3 бөлінген 2 азайту 3х. Енді теңестіреміз. 4 бөлінген 4 азайту 3х тең болады 3 бөлінген 2 азайту 3х. Осы жерден, яғни мүмкін мәндер жиын ескеріп өтеміз. 4 азайту 3х тең болмау керек 0-ге. 3х тең емес 4-ге, х тең емес 3-тен 4-ге. Және 2 азайту 3х тең емес 0-ге, 3х тең емес 2-ге, х тең емес 3-тен 2-ге. Пропорциямен шығарамын. 4-ті 2 азайту 3х-ға көбейтемін. 8 азайту 12х тең болады 3-ті мұнда көбейтемін. 12 азайту 9х. Ұқсастарын біріктіремін. 3х тең болады 4, х тең болады 3-тен 4. Таңбасына мән беремін. Мұнда шығардым, мұнда минус, мұнда минус. Х тең болады минус 1/3-тен 1. Біздің теңдеуіміздің жауабы минус 1/3-тен 1. Өрнекті ықшамдауға арналған есеп тең болады деп жалғастырамын. Мына жерде барлығын ортақ бөлімге келтіремін. Бізде мынау 3 азайту а 3 қосу аны береді ғой. Сондықтан мұнда ортақ көбейткішті шығарамын. 3 қосу а қалады. Азайту 3 азайту а 3 қосу а плюс 3-ті шығарып жіберемін. 3 азайту а 4 1 көбейту. Ол бізде 3 азайту а-ның квадратын береді. Топтауыш көбейткіштен беремін. 3 азайту а. Мұнда 3 қосу адан келеді. Сонда ортақ бөлімі 3 азайту а 3 қосу а. 2 3 6 азайту 2 азайту 12 қосу 3 қосу а. Көбейтемін 3 азайту а-ның квадратына. Екеуі қысқарып кетеді. Сонда 3 қосу а 6 9 минус 3 минус а азайту 3 шықты. Көбейтемін 3 азайту а. Минусты шығарып жіберемін. А қосу 3 қосу а көбейту 3 азайту а. Екеуі қысқарып кетеді. Себебі қосылғыштардың орнына ауыстырғанмен қосындының мәні өзгермейді. Минус 3 азайту а бөлу 3. Немесе мына жердегі минусты пайдаланып а азайту 3 бөлу 3 деп жазуға болады. Келесі есебіміз қабырғасы түбірасты 3 см болатын ромбының сүйір бұрышы 60 градус. Етіп ромбы салайық. А, Б, С, Д. Қабырғасы түбірасты 3-ке тең. Сүйір бұрышы 60 градус. Және бұлай диагоналдар өтетін болса, мына жер 30 градус болады, мына 90 градус, мына жер 60 градус. Мына 30 градус. Сонда мынадай бір тікбұрышты, үшбұрышты қарастыратын болсақ, мына 30 градус, мына 60 градус, мына жер түбірасты 3-ке тең. Енді бұл жерде ромбының ауданын таба қою үшін мен бұлай жасауыма болады. Ромб тең болады 4 көбейту S, яғни тікбұрышты үшбұрыштың ауданын қолданып. Тікбұрышты үшбұрыштың ауданын табу үшін 2-ден 1 көбейту А көбейту Б. Мына екеуін табуыма болады. 30 градусқа қарсы жатқан катет гипотенузаның жартысына тең. Түбірасты бөлінген 2-ге тең. Мына жерді тауып алу үшін
Так, сүйір бұрышқа қарсы жатқан катеттің гипотенузаға қатынасы. Синус 60 градусты қолданам. Синус 60 градус тең болады. Белгісіз мына жер. Түбірасты 3-ке қатынасы. X-ті табу үшін синус 60 градус ол түбірасты 3 бөлу 2 көбейтемін түбірасты 3-ке. 3 бөлу 2. Немесе ол 1/5. Сонда S3 бұрыш тең болады. 2-ден 1 көбейту. 2-ден 3 көбейту түбірасты 3 бөлу 2. 3 түбірасты 3 бөлу 8. Енді ромбтың ауданын табу үшін осыны 4-ке көбейтемін. 4 көбейту 3 түбірасты 3 бөлу 8 қысқарады 2. 3 түбірасты 3 бөлу 2. Ромбтың ауданы осылай да табуға болады. Так. Бүгінге қарайтын соңғы есеп АБС үшбұрышының төбелері болса, осы нүктелер үшбұрыштың төбелері. Онда АБС бұрышын табуымыз керек. Кез келген үшбұрыш саламыз. АБС. Мына жердегі бұрышты табуымыз керек. Альфа деп қояйық. Сонда бізге ВА және ВС векторлары қажет болады. Так, ВА векторының ВС векторына скаляр көбейтіндісі. Ол бізде ВА векторының ұзындығы мен ВС векторының ұзындығын көбейтіп, олардың арасында жатқан косинустың бұрыштың косинусына көбейту. Неге осы формуланы қолданамыз. Және біз бұрышты табу керек болғандықтан косинус альфаны тауып аламыз. Осы формуланы түрлендіру арқылы. Бізге керегі ВА векторының координаталары ВА минус 2. Так, 2 минус 1, 0, минус 2. Және ВС 3-тен 1 алам 2, 2, минус 4. Бұл екеуінің скаляр көбейтіндісі, ВА-ның ВС-ға скаляр көбейтіндісі, сәйкесінше көбейтіп қосамын. 4, қосу 0, қосу 8 тең 12. Енді ұзындықтарын тауып аламын. ВА-ның ұзындығы 4, қосу 0, қосу 4. Түбірасты 8. Немесе 2 түбірасты 2. ВС-ның ұзындығы 4, қосу 4, қосу 16. 24. Немесе 2 түбірасты 6. Енді барлығын сол формулаға қоямын. 12 бөлімінде 2 түбірасты 2 көбейту 2 түбірасты 6. Қысқарады мұнда 3 түбірасты 12. 3 түбірасты 12 бөлімінде 12. 4. Оны мен былай жазам. 2 түбірасты 3 бөлу 4 деп. Сонда түбірасты 3 бөлу 2. Косинус альфа тең болады түбірасты 3 бөлу 2. Косинус альфа қандай градусты түбірасты 3 бөлінген 2-ге тең еді? Ол 30 градус. Олай болса, осы екі вектордың арасындағы бұрыш 30 градус екен.